Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Назарларыңызға Nexia 2, 2012 жылғы, бағасы 2,5 миллион дейді. Газ, бензин екен. 8 702 333 99 55. Осы номерге звондап, толық ақпарат ала аласыздар. 15-тік баллон, Chevrolet колпакпен, простой диск. Машинаның жағдайы жақсы, задний вид камерасы бар, ішінде андроид бар. Люкс. Назарларыңызға келесі Нива автокөлігі, 2014 жылғы, объем 1,7, бағасы 2 миллион 300 мың. 707 682 92 32. Осы номерге звондап, толық ақпарат ала аласыздар. Машинаның ішкі жағдайы, баллондары жақсы, титановый дискіде. Шаруашылыққа жақсы машина. 4 вода. Чехолдары кішкене шаршаған, сыртында жұмыс жоқ, тап таза. Матиз, 2007 жылғы, объем 0,8, бағасы 1 миллион 700 мың теңге. Номері 705 562 43 09. Центр замок, титановый диск, ГУР да бар. Әйел кісі айдаған, қыз балдарына жақсы машина, шағын. Артқы жағдайы, мынау кішкене бұрышында ұрылған жері бар, баллондары жақсы. Мына жағында кішкене сырылған жерлері бар екен. Фарлары кішкене сарғайған екен. Назарларыңызға келесі Лада Приора универсал, 2014 жылғы, 1,6, бағасы 3 миллион 775. 107 46 81. Осы номерге звондап, толық ақпарат ала аласыздар. ГУР бар, центр замок, электропакет, титановый диск, іші чехол киілген, монитор бар. Ішінің жағдайы жақсы, сыртының бәрі тап таза, баллондары әдемі. Кімге қызық, жаңа номерге хабарласып, толық ақпарат ала аласыздар. Келесі қара түстегі Nexia, 2009 жылғы, сыртында кішкене жұмыстары бар, бағасы миллион үш жүз дейді. Телефон номер 705 280 62 29. Машинаның сыртында жұмыстары бар, простой дискіде, 14-тік. Саудасы бар. Баллондардың бәрі жақсы. Nexia 1, 2007 жылғы, объем 1,5, простой мотор, бағасы 800 мың. 707 444 23 88. Осы номерге звондап, толық ақпарат ала аласыздар. Салондар тап таза, сыртында кішкене жұмыстары бар. Простой дискіде, 14-тік. Баллондары жақсы, асты таза. Мерседес 190, 88 жылғы, объем 2 литр, миллион 250. Телефон номер 705 690 52 20. Осы номерге звондап аласыздар. Саудасы бар. Механикада. Сырты тап таза, жұмысы жоқ. Жақсы машина. Мына жерде кішкене бампері сынған екен. Құрметті көрермендер, каналымды қолдап, лайк басып, пікір қалдырыңыздар. Барлықтарыңызға рахмет.